Мінез тұқым қуалау жолымен берілетін белгілі бір қасиеттер мен жүрегіне қалыптасқан сіңген әдеттердің жиынтығы дедік. Сондай-ақ мінез адам қалауының, яғни ерік жігерінің де көрінісі. Сондықтан табан тірейтін мықты тұғыры, яғни іргелі ұстанымы, үлкен сенімі бар адам қалағанын іске асырар қажыр мен қайраттың иесі бола алады. Әрине, мінезді түзету үшін әдеттерді түзету керек. Ауру қалса да әдет қалмайды деп айтқан аталарымыз бұл істің оңай емес екенін мойындаған. Бірақ әдет әдет емес, жөн әдет деп ақиқатын айтып, намысыңа құл болсаң, еркіңе би боласың деп жігерді де жани біліпті. Көп оқу керек. Оқу оқы және оқы. Құранда да осы сөз бар. Оқу керек, оқу керек. Ал оқыған ол көп нәрсеге көзің ашылады. Дүниең, ішкі жан дүниең байыды, оң мен солыңды танытады. Сосын мына интернеттен оқу бір бөлек, кәдімгідей кітапты қолға алу керек та, оның өзіндік бір қасиеті болады. Көп оқу керек, оқу, оқы және оқы. Мінезді жалпы көркемдестірудің жолында бұл имандылық ең бір ерекше орын алатын жолы, үлкен жолы деп ойлаймын. Бұл өмірде жаратушысын таныған адам міндетті түрде өз-өзін жинақтап, саралай бастайды. Өйткені сіздердің ең жақсыларыңыз мінездеріңіздің көркем болғаны деп пайғамбарымыздың өзі хадистерінде айтып кеткен.